Зейжирінде мәртәбәлі ярышлар бұйылы физкультура сәлемәтләндіру үзәгі Кама Орьяғы зонысына кіруші районнарының ең күшлі волейболшыларын өзіне жиді. Үш күн дәвамында сәлемәтлік Спартакиан сықсаларында волейбол бойынша Татарстан чемпионаты оза. Онда барлығы 17 команда күш сынашашақ. Ел башыннан Республика Федераль округ Россия көлемендегі ярышлар шәрбізде 17-ші тапқыры іштырла. Бұ зейді спортқа иқтибарының елден ел ортуы турында селей. Сыңғы уақытта спортшыларыбыз да көрсеткішлерін йоқшырта олдылар. Спартакиадында қотнашушы командаларының 2 дистеге йоқынайу ярышларының кейірінкі болашағы турында селей. Иң күшлілер 3 күн дөмінде ашықлана. Йоқташларыбыз нешек кіне тұрышмасын призлы үшлікке кірі алмады бұйылы. Біздің команда 7-ші орында. Призлы үшлікні әлкей волейболшылары имақлады. Икінші мәртәбәлі басқышқа мензелі командасы көтерілді. Жеңуші есімін Алексейск спортшылары яулады. Олар Кама Орьяғы зонысы Донын Республика ярышларында яқылайшақ.